Қайырлы күн, құрметті ата-аналар және оқушылар. Мен бүгін сіздерге қазақ халқының ұлттық мұраларының бірі шашпау жайында сыңғы шолпы шашпауын атты онлайн тәрбие сағатын өткізетін боламын. Білектей арқасында өрген мұрым, шолпысы сылдыр қағып жүрсе ақырын. Кәмшат бүрік ақтама қара қасты, сұлу қыздың көріппен мұндай түрін деп, Абай атамыз жырлағанда, қазақ қызының әсемдігі ұлт мәдениетінде жоғары бағаланса керек. Өздеріңіз білетіндей, қазақ қызы анасына өте жақын болып өседі. Анасы оған бар ақылын нақыл сөздерімен жеткізіп тәрбиелеген. Солардың ең бастауы шашын өріп, шашпауын тағудан басталады. Ендеше келесі бейне материалымыз мектебіміздің 7-ші сынып оқушысы Әділ Аяудың анасымен бірге шаш өріп сәтіне арналады. Қазақ халқы қыз баланың шашын өте жоғары бағалаған. Соған байланысты түрлі әдет ғұрыптар, тыйымдар бар. Шашыңды отқа тастама, шашыңды қима, шашыңды жайма деген тыйымдар бар. Қыз баланың шашын екі бұрым етіп өріп, ұшына шашпау, шолпы таққан. Шашпау мен шолпы бұрымның тарқатылып кетпеуіне, шашының ұзын болып, жинақы болуына көмектескен. Шолпының ауыр салмағының енді қасиеті болған. Бойды тік ұстап, әдемі жүруіне өз септігін тигізген. Мен анамнан шашпаудың денсаулыққа пайдалы екенін, оның күмістен жасалғандықтан, бәле жаладан, тіл көзден сақтайтынын түсіндім. Осы шашпаудың менің сымбатты болу өзіме пайдасы мол екен. Шашпау түрлеріне қарай маржанды, көзді, шынжырлы, ақық болып бөлінеді. Құрметті оқушылар, халық ауыз әдебиетіндегі мақал-мәтелдер, жырлар, өлеңдер көбісі осы қыз баланың тәрбиесіне арналған. Соның ішіндегі «Қызым саған айтам, келінім сен тыңда», «Қызға қырық үйден тыйым», «Қыздың жолы жіңішке» деген мақал-мәтелдерді қалай түсінесіздер? Соны төмендегі берілген электрондық поштаға жауаптарыңызды жіберсеңіздер болады. Бүгінгі тәрбие сағатымыз осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.